Өңірлерге келсек, Жамбыл облысының аумағы 1000-нан астам гектарға ұлғайды. Үкімет қаулысымен Алматы облысындағы Жамбыл ауданының жері Әулиеата өңірінің Қордай ауданына қосылды. Осылайша қаладан шалғайда жатқан жұрттың көптен бергі талап тілегі орындалды. Бұған дейін әкімшілік кедергілерге тап болып жүрген тұрғындар үшін халыққа қызмет көрсету орталықтары әлдеқайда жақындай түспек. Әскери совхоз аталып кеткен бұл ауылда 100-ден астам түтін бар. Елді мекен бұған дейін нақты бір әкімшілік аумақтың құрамында болмаған. Алақандай ауылдың бір бөлігі Алматы өңіріне қараса, екінші бөлігі Жамбыл облысында. Бұл күні бүгінге дейін жергілікті тұрғындарға бір қатар қиыншылықтар туғызып келді. Өйткені орталық Шалғайда халықтың жүріп тұруына қолайсыз еді. Міне көшенің өзі міне жартысы Қордай Жамбыл облысы, мынау Алматы облысы міне енді. Мәселе сода міне. Талай елдер құжаттарын жасай алмай жүр. Қазір ешқандай құжатымыз жоқ біздің. Құжатсыз отырмыз. Үйіміздің документі, ешқандай документсіз отырғанбыз. Көп қиналдық. Алматы облысына барсақ, олар қайтарды, біздің территорияда емессіңдер деп. Жамбыл облысына келсек, олар да сол екі ортада тұрған, баланста тұрған ауыл болатынбыз. Енді мынау жақсы мәселе шешіліп отыр. Ауыл тұрғындары кез келген мәселені ортаға салу арқылы шешіп үйренген. Мемлекет игілігіне қолы жетпеген жұрт инфрақұрылым мәселесінде өзара реттейді. Светімізді ешкімге қарамайды. Жекешеміз. Бұзылса өзіміз жөндейміз. Суымыз да сол. Военсовхоз ешкімге қарамайды негізі. Әжер прописка атардамыз. Суды да өзіміз жөндейміз, ақша жинап, светтің де батереясын бәрін өзіміз төлейміз. Жер мәселесі шешілетін болды. Осы күнге дейін үй құжаттарын рәсімдей алмайтқан ауыл тұрғындары қиналып келген. Енді осы мәселе шешілетін болды. Бәрі рәсімдеп, өз құжаттарын алып, қолдарына алатын болды. Үлкен жақсылық, қуаныш болып отыр біздің ауылымызға. Су мәселесі бар, свет мәселесі бар, бәрі шешілетін болады. Жамбыл облысының аумағына 1091 гектар алқап қосылып, облыстың жер көлемі 145355 шаршы шақырымға ұлғайды. Сонымен қатар отардағы гвардейский әскери гарнизоны мен оқу-жаттығу полигоны, биологиялық қауіпсіздік ғылыми зерттеу институтының ғимараты сияқты бір қатар нысандар да өтті. Енді Қордай ауданына қарайтын бұл елді мекендегі қордаланған мәселелерді мамандар шетінен шешуге уәде беріп отыр. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, қорытынды жаңалықтар.